Қазақстанда жаңа үкімет, жаңа мәжіліс. Израиль тарихында ең ірі ереуіл өтті. Францияда зейнетақы реформасына қарсы шерулер үдеп барады. Әлемде тыныштық орнар емес. Бұл және басқа да жаңалықтарға тоқталып өтейік. Баршаға сәлем. Халық наразылығы мен биліктің бұған жауабын, әрекетін сөз етеміз. Бастамас бұрын арнаға жазылып, қолдау білдірулеріңізді сұраймын. Кеттік. Соңғы күндері орын алған ел жаңалықтарынан бастайық. Бұл аптада елде бірнеше маңызды, жарқын, өкінішті оқиға орын алды. 19 наурызда сайлау өтіп, парламент мәжілісі жаңа депутаттармен жаңғырды. Аманаттан 40, ауылдан 8, Ақжолдан 6, жалпы социал-демократия партиясынан 4, Қазақстан халық партиясынан 5 және республикадан 6 депутат мәжіліске өтті. Жалпы партиялық тізіммен 69 депутат және бір мандаттық округ бойынша 29 депутат өтті. Қазақстан Республикасы президентінің 2023 жылғы 29 наурызындағы бұйрығына сәйкес үкімет өкілеттігін тоқтатып таратылды. Жаңа құрам бекітілгенге дейін үкімет өз міндеттерін уақытша орындайды. Бұл дегеніміз премьер-министр Әлихан Смайыловтың лауазымнан босатылатынын білдіре ме? Айта кетері, президенттің бастамасымен келесі премьер-министрді сайлауда жеңіске жеткен партия, яғни Аманат ұсынатын болады. Бұған қоса президент 8-ші сайланған жаңа парламенттің бірінші сессиясын ашылуында сөйлеген сөзінде барлық 6 парламенттік партияны атап өтіп, әрқайсысының заңнамалық міндеттерінің ауқымын атап өтті. Осылайша ол өзінің партиядан тыс мәртебесіне баса назар аудартты. Шахматшы қыздардың арасында тағы да дау. Құрама іші бір-бірімен сыйыспай-ақ қойды. Бибісара Асаубаева мен Жансая Абдумәлік әлеуметтік желіде Үндістанда өткен шахмат бойынша гран-при ойындарында болған жағдайға қатысты сөзге келіп қалды. Блиц бойынша әлемнің 2 дүркін чемпионы Бибісара Асаубаева Instagram желісінде халықаралық гроссмейстер Жансая Абдумәлікті өзімшіл деп айыптады. Оған себеп Жансаяның ұйымдастырушылар спортшыға лайықты жағдай жасамағандықтан жарыстан шығып кеткен еді. Дегенмен Жансаяның қайтарған жауабынан мәселенің түпкі жайы олай еместігі анықталды. Жансая федерация басшылығын алдын ала ескертіп үлгерген, әрі ол ғана емес, барлық қыздар бұл өтінішке қол қойғанын дәлелдеді. Артынан Бибісара ашуға бой алдырғанын мойындап, кешірім сұрады. Не дегенмен бұл шахматшы қыздардың арасында өткен жылдан бері түсініспеушіліктің бары байқалды. Сонымен әлемдегі жаппай наразылықтар. Израильде халық сот реформасына қарсылық білдіріп, мемлекет басшысының саясатын сынға алып отыр. Сарапшылар сот жүйесіндегі жаңа өзгерістер мемлекеттің егемендігіне нұқсан келтіреді деп дабыл қағуда. Келесі кадрлардан ереуілдердің қаншалықты ауқымды екенін көруге болады. Жұрт үкіметке қарсы жазбалары бар плакаттар ұстап, түрлі ұрандар айтты. Айта кетері, Израильде бұндай ереуілдер қаңтар айынан бері тоқтамай тұр. Оппозиция үкімет басшысы Биньямин Нетаньяхудың саясатын сынға алып, оның биліктен кетуін талап етіп отыр. Реформаны қолдау демонстрациясына 200 мыңнан астам адам шықты. Дәрігерлер, мұғалімдер, әуежай қызметкерлері жұмысты ысырып қойып, көшеге шыққан. Оларға студенттер де қосылды. Тіпті нәтижесінде бірнеше жоғарғы оқу орындары жұмыс істемей тұр. Бен-Гурион әуежайында барлық рейс тоқтатылды. Шеру соңы полицейлермен қақтығысқа ұласты. Жиналған халықты тарату үшін полиция суатқыштарды қолданған. Жұрттың айтуынша елде демократия жоқ. Премьер-министрге деген сенім қалмаған. Жалпы бұл сот реформасы жайлы не білу керек? Сот реформасын 2022 жылдың желтоқсанында Биньямин Нетаньяху ел үкіметінің басшысы қызметіне оралғаннан кейін іске қосты. Ол жоғарғы соттың өкілеттігін шектеуге бағытталған. Қазір бұл инстанция заң шығарушы және атқарушы органдарының шешіміне әсер ете алады. Парламенттің заңдарын кері қайтаруға қауқарлы. Ал егер реформа жүргізілсе, басқарушы партия еш кедергісіз кез келген заңды қабылдай алады. Қарсы тарап бұл демократияға қайшы келеді дейді. Ескеретін бір дүние, наразы халықты Израиль президенті Ицхак Герцог те қолдап отыр. Ол үкіметтен даулы реформаны кері қайтаруды сұраған. Жалғасып жатқан наразылықтар аясында Израильдің қауіпсіздігі мен экономикасына қауіп төніп тұрғанын айтты. Елдегі ахуал халықаралық қауымдастықты да алаңдатып отыр. ақш президентінің әкімшілігі тараптарды бір мәмілеге келуге шақырды. Жағдай туризм саласына да зардабын тигізді. Өйткені Израильге саяхаттамақ болған шетелдіктер ойынан айнып, жолдамаларын кері қайтарып жатыр. Ал енді бірнеше айдан бері толастамай жатқан Франциядағы шерулерге тоқталайық. Парижде өткен ереуілге 10 мыңдай адам қатысқан. Онда зейнеткерлер, жастар мен түрлі сала қызметкерлері қатысып жатыр. Олар президент Макронның азаматтардың зейнетке шығу жасын 2 жылға ұзарту туралы жоспарына наразылық білдірді. Атап айтқанда, француздар зейнетақы жасын 62-ден 64 жасқа көтеруіне қарсы. Қала орталығындағы наразылық шеруі радикалдар полицияға бөтелке, тас пен петарда лақтырғанға дейін бейбіт түрде өтіп жатқан. Алайда ашуға булыққан қатысушылар тұрақты көліктердің терезесін сындырып, қоқыс жәшіктерін жағып, полицияға тас және бөтелке лақтырған соң, құқық қорғау органдарының қызметкерлері күш қолдануға мәжбүр болған. Заң жобасында 2030 жылға қарай зейнет жасын 62-ден 64 жасқа дейін ұлғайту көзделген. Үкімет бұған дейін зейнет жасын 65 емес, 64-ке дейін төмендетуге келісіп, барлығына 1200 еуро көлеміндегі ең төменгі зейнетақыны уәде еткен болатын.
Қоғамның қарсылығына қарамастан даулы заң жобасы қазір парламентте талқыланып жатыр. Дегенмен ол жақында қабылданбайтын секілді. Өйткені депутаттар арасында құжатқа қатысты ортақ пікір жоқ. Құрметті көрермен, талқыланған тақырыптар бойынша қосар ойыңыз болса, комментарий қалдырыңыз. Сіздермен болған әдетінше мен Шолпан Сағадат. Келесі кездескенше.